Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Абай телелі арнасының бүгінгі бағдарламасында біз Абайды қалай танып өстік тақырыбында сіздерге қысқаша сөйлеп берсек деп отырмыз. Абайды біз анау сонау Алтайда, Шығыс Түркістан аталатын Алтай даласында бала күнімізде ғана естідік. Ол кезде Қытайдың Алтайы деген жерде мәдениет революциясы жүрілген, біздің балалық шағымыз жүдеу сондай бір қиын жағдайда өткен болатын. Соған қарамастан әкеміз бізге еш жия бастағанда осы Абай туралы айтатын еді. Екі сөзінің бірінде жаңағы әсемпаз болма, әрнеге өнерпаз болсаң арқалан, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барқалан, немесе ақыл мен қайрат жолта бар қашқанға да қуғанға, немесе күшік асыра бит еттім, ол балтырымды қанатты, біреуге мылтық үйреттім, мерген болды, менатты деген сияқты Абай сөздерін мысалға келтіріп, тәмсілдеп, мақалдап сөйлейтін еді. Ол кезде біз Қытай әдебиетінде жаңағы Лаусын таудың тораты, Маузудоның самұрық қанат қақты 90 шақырым екпінінен сұрапыл дауыл келді деген сияқты Қытай әдебиетін ғана танып, қазақта әдебиет бар дегенді мүлде білдімейтін кезіміз, балалық шағымыз. 5-6-7 жастардағы кезіміз. Сөйтіп Абай есімі алғаш құлаққа таныс бола бастаған кезде әкемізден сұраймыз, Абай деген кім деп? Абай деген қазақтың үлкен ғұлама ақыны болған дейді. Сіз оны танисыз ба, білесіз бе, оны қайдан естідіңіз? Деп сөйтсек, біз елдің аузынан естідік, бала күнімізден естіп өстік, және сол Абай ауылымен көршілес болдық, құдандалы болдық. Тағы да жаңағы өзімнің әкемнің 5 ұлы болды, сол бір ұлдың ұлы, бірі ерте марқұм болып кеткен Ілияс деген ағам болды, сол ақын болды. Бала күнінен 14-15 жасынан бастап зарлатып өлең айтатын еді, сол Абайды айтатын еді. Сол Ілияс айтады, өзінің өлеңдерінде де жаңағы ертістің саңқылдаған қазбен қуы, мәуірімен қандай жақсы қалыңнуы, өмірге неткен жайлы жер десеңші таусылмас, қанша алсаң да отын су деген сияқты өлеңдерді өзінің Абайға еліктеп алғашқы айтып жүргендігін сол бала күнімізде естідік деп әкем айтатын. Сөйтіп Абай мектебі менің балалық шағымда әкемнің аузы арқылы менің құлағым алғаш рет таныс болған еді. Ал осыдан кейін біз балалықтан ептеп есейіп енді сол кітаптарға үңіліп оқи бастаған кезде 1976 жылы Қытайда мәдениет революциясы аяқтады да Дың Сяопинг деген репроматор жаңағы осы халықтың әсіресе зардап шеккен шағын халықтардың әдебиетін мәдениетін қалыпта келтіруге көптеген жаңалықтар мәдениетке тың серпіндер беретін өзінің реформасын алға қойды. Соның ішінде осы Қазақстан авторларының шығармалары Қытайда Ахмет Байтұрсын үлгісіндегі төте жазуда жарық көре бастады. Соның бірі жаңағы Абай жолы, Абай роман эпопеясы Мұхтар Әуезовтің. Осы еді сол романның жаңағы бірінші кітабы Абай деп аталатын бірінші томын мен сол балалық шағымда 78-79 жылдарда оқыдым. Соны оқығаннан кейін оның ішіндегі өзі сол кездегі бізге әсер еткен жағдай Абай үнемі құнанбаймен сөз таластырады әкесіменен. Сөйтіп соның сарқыны бізге жұпты да сол мен де өзімнің әкеммен сөз таластырып және көптің көзқарастарға келіспейтін сыңай аңғартып сөйтіп сөйлесіп жүрдік. Ол енді жаңағы әке бала арасындағы дүлдараздық емес, ұрыс керіс емес, әдеби мәдени өз отбасы ішіндегі жаңағы осы Абай төңірегі әңгімелердің өрбуінен келіп шыққан бір ішкі өзіміздің сұхбат келісім әңгімелеріміз болатын. Сонан әкемменен сөз таластырсам, әкем кейде күледі, кейде айтады, сенің Абайға еліктегенің, Абайды танып білгенің өте жақсы, бірақ та бір нәрсені есіңе салайын. Абай үстіп әкесімен көп сөз таластырған кезде бір күні Құнанбай айтыпты дейді, әй Абай, сен менен астың, асқаның рас шығар. Ал бірақ менің де өз кереметтілігім болды, менің кереметтілігім мен өзімден асырып сені тудырғандығым. Ал сен егер менен шынымен де астым дейтін болсаң, сен өзіңнен асыр бұл тудыр, сол кезде менен асқан боласың деп Құнанбай айтыпты, балам сол жағы есіңде болсын деп әкем маған айтатын еді әзілші наралас. Сол айтпақшы біз өмірді танығаннан кейін, өмірді білгеннен кейін сол Абай мектебін үңілуден ешқашан жалыққан жоқпыз, әсіресе сол шетелдегі жасап жатқан қазақтардың осы Абайдың сөздерін, Абайдың ілімін, Абайдың өлеңдерін екінің бірі сол сөзінің тәмсілі ретінде мысал ретінде үнемі айтатын еді мысал үшін. Соның ішінде жеткен мысал үшін Абай өлеңдеріндегі жаңағы мынау Крыловтан, Лермонтовтан аударма мысалдар көп болды. Соның ішінде жаңағы шегірткенің мысалы, басқа да басқа көптеген әңгімелерді әдетте отбасы болсын, жиын тойдағы әңгімелерде болсын, әңгіменің өзегі осы екінің бірінде мақал мәтелдің мәйегі Абай болатын еді біздің ауылдарда. Сондай мақал деп мәтел деп сөйлейтін сол ауылымызда ғұлама ағамыздың бірі әкемнің ағасы Бидахмет Мұқайұл деген кісі болды. Ол кісі 1917-18 жылдар шамасында қазір Шығыс Қазақстан облысы Зайсанында дүниеге келген кендірлік деген жерде. Содан біздің ауыл 1919 жылы Кеңес одағы үкіметі орнағаннан кейін арғы бет асқан.
сол осы Зайсанда туған сол ағамыз жаңағы Абай туралы айтады. Соның кейін ол кісіден сұраймын мен, сіз Абайды қалай білесіз, Абайды қалай танисыз деп сөйтсем, ол кісі өзі 70-тің үлкен ішіне келген кезде, 80-ге таяған кезде дөңгеленіп әдемі мұрт сақал қойып сөйтіп жүрді. Мына мұрт сақалды қалайша былай қойдыңыз деп едім мен, Абайға ұқсайын деп осы Абайдың жасынан асқаннан кейін Абайша мұрт сақал қойып жүргенім ғой деп сөйтіп әңгімесінің арасында айтқаннан кейін, ал Абай туралы айтыңызшы деген кезде ол кісінің айтқаны, біз Абай ауылы мені құдан дал едік. Құдан дал болатын себебіміз бабамыз Ержәнібек Бердәулетұлы өзінің қызы Ермекті Ырғызбайға берген. Сол Ырғызбайдан Өскенбай туған Абайдың ұлы әкесі. Өскенбайдан Құнанбай туды, Құнанбайдан Абай туып отыр. Ол бірінші құдалық. Екінші, менің бабам, ұлы әкемнің әкесі Өтеу деген кісі өте үлкен бай болды дейді. Жаңағы әкемнің ағасы Бидахмет айтып жатыр. Өте үлкен бай болды, Зайсан төңірегінде аты шығып тұрды. Сол Орта жүзге Алталашқа аты шыққан үлкен бай болды. Көптеген Орта жүзді болатын түсілдерін көбі сол біздің ауылда болатын сондай бір үлкен абыройлы кісі болған еді. Сол Абай ауылымен байланысты болды да, Чомақ деген ауылына сол Абай ауылының және Құнанбайдың қызы деп айтады, енді туған қызы деп айтады, жоқ, Құнанбайдың немере қызы деп айтады, енді айтуы сол Құнанбай ауылының қызы Айбала деген, енді сол келін қылып сол кісі алады екен. Сонан сол Чомақ деген атамыздан туған Тұрғанбай деген жиені кейін атқа мінетін шақ болған кезде атам Құнанбайға сәлем беремін деп Құнанбайдың тірі кезінде сол ауылға жаңағы нағашыларына барған жолында Құнекең жиенге мен ат мінгіземін деп арнайы ат мінгізіп атты ертоқымменен өзінің үлкен шапанымен сыйлап сөйткен екен. Сол ертоқым мен шапан біздің ауылда әліге дейін бар. Өмірбек Баймұхамедұлы деген ағамыздың үйінде күні бүгінге дейін сол ертоқым сақтаулы. Жаңағы Бидахмет Мұқайұлы айтып жатқан әңгімелерді осыны өзі кетіп айтады. Сөйтіп біз Абай ауылыменен Құнанбай ауылыменен құдалығымыз осы бертінге дейін, яғни 19-шы ғасырдың басқа кезеңдеріне дейін жалғасып арамызда барыс келіс жиі болып тұрды дейді. Сонан 1904 жылдардың шамасында Абайдың қайтыс боларының алдарында сол біздің ауылдан Ешен Қажы деген кісі, мына әйгілі төрт би деген болған, Алтайда сол төрт бидің бірі Жұртбай бидің ұлы Ешен Қажы деген кісі Мекке Мединеге қажылыққа барып келе жатқан жолында қайтыс болып, осы сүйегі Қарқаралы ма Семей өңірінде бір жерде қалады екен де қайтыс болып жол жөнекей. Соның келесі жылында 1905 жылы жаңағы сол сүйегін не басына кесене тұрғызамыз деп бір топ адамдар осы Қазақстан жеріне бүгінгі Қытай аумағынан келеді. Келген жолда Абайдың асы беріліп жатыр екен сол кезде 1905 жылы. Сол асқа қатысады, астан қайтқан жолында жаңа бір топ кісі, ішінде біздің ауылдағы аталарымыз бар, Абайдың бір топ қолжазба өлеңдерін алып кетеді. Сөйтіп арғы бетке Абайдың есімі жаңағы осы арқылы бұрын соңды жеткен ары бері жүрген жолаушылар арқылы арғы бетке ептеп-септеп жете бастайды. Кейін біз ат міндік азамат болдық, сонан Асқар Татанайұлы деген үлкен тарихшы ғалым кісі болды, сол кісімен әңгімелестік. Сол кісі айтады, мен 1906 жылы туылдым, 1920 жылдардың алдартында 15-16 жасқа келген кезде бүкіл шығармаларды оқып жүрген кезімізде Абай өлеңдерінің алғашқы қолжазба 1909 жылы жарық көрген нұсқасы бізге жетті дейді Шинжаң Алтайынан. Сөйтіп Асқар Татанайұлы сол кезден бастап Абайды оқиды, таратады, сонымен бірге 1920 жылдардың ішінде тағы бір қолжазба нұсқа мынау Қамшыбай Раздан деген Буыршын жерінде бір кісі болады. Қамшыбайдан Раздан деген кісі туады. Разданнан Мағаз деген жазушы туған сол ауылға жетеді. Сол ауылдағы бір қызығы сол Мағаз Разданның қолына 1930 жылдардың шамасында тиген Абайдың қолжазбасы, қолжазба дегенде де сол алғашқы жарық көрген жинағы нұсқасы болса керек. Сол 30-шы жылдардың ішінде біреулердің қалап сұрауымен қолды болып кетеді де, енді 1985 жылға келген кезде осыны біреулер Өралтайда Зәтелбай деген саудагер кісінің қолынан алып жаңағы жоғалып кеткен нұсқаны арада жарты ғасыр салғаннан кейін сол Мағаз Разданның тіргінде Мағаз Разданның өзіне апарып берген екен. Ал үшінші бір мысал, бұл Абайдың сол арғы бетке жетуінде Ақ Дүлім Жыл деген атақты ақын болды. Өлеңдері 1891 жылдан 1917 жылға дейін Қазан, Орынбор, Упа баспаларынан 17 рет басылым көрген 9 кітабы. Сол кісі Абай өлеңін қолына кештеу тиеді. Бұл яғни 1930 жылдары Абай өлеңі қолына тиеді. Қолына тигеннен кейін осы Абай өлеңдеріне арнап бұл кісі 90 өлең жазады. Ғақлиялар деген атпенен.
Соның ішінде өзі де айтады, ақындар бізден бұрын өтті талай, әсіресе Құнанбай, Баласабай, дәл сонда өткір сөзді болмасам да, мен де аз сөз жазып қойдым, құрай жамай деп өзінің бір өлеңінде айтады, сөйтіп, Ақ Дүлімжі ұлы, жаңағы менің айтып келе жатқан әңгімем, әкемнен басталған абай тану ілімін, біз арғы бетте жүріп сол, әкемнің ағасы Бидахмет Мұқайұлынан естіген ауызша әңгімем, кейін Асқар Татанайұлының әңгімесі, Мағаз Разданұлының әңгімесі, Ақ Дүлімжі ұлының әңгімесі болып, сол кісілердің ары қарай абай өлеңін қанаттандырып, соған еліктеп өлең жазуыменен арғы бет Алтайына абай өлеңі кеңінен тарап кетті, үлгі өнеге айналды. Соның ішінде жаңағы Мағаз Раздан туралы айтатын болсақ, Мағаз Раздан ұлы да өзінің өлеңдерінде көп айтады, Абайды мен жастымнан өстім тыңдап деген ол екі нәрсе сыр мен сымбат, сыр іші, сымбат сырты сол себепті жақсының өзі тұлға сөзі қымбат, көп көрдім мен алысты жақынды да, залымды жауызды да, батырды да, қайнаған мыс қазандай бұл дүние ақыры тоқтайды екен ақылдыға деп жаңа Мағаз Раздан ұлы жырлайды да, осының барлығы жаңа Абай мектебінің арғы бет асқан шәкірттерінің бейнесі еді. Мынау Абайдың ақын шәкірттері деген кезінде кітап шыққанын жұрттың бәрі біледі. Сол Абайдың ақын шәкірттері осы мынау Семей облысында Абай ауылы төңірегіндегі қалыптасып қалған кезіндегі шәкірттері ғана емес, күллі алашқа арғы бетке асып, мысалы үшін жаңағы Ақыт арқылы Чинжан қазақтарына тараса сол кезде, одан ары қарай Моңғолия қазақтарына, бүгінде Еуропа қазақтарына дейін сол Абайдың рухы өзінің тәлімін, өзінің ақылиялық күшін, өзінің лирикалық кереметін, өзінің көзқарасын жоймай құнды түрде шетел қазағының рухани бір әліппесіне айналды. Күні бүгінгі дейін сол әліппе әлі таусылған жоқ, оқылып жатыр. Енді бұл арада кірістіре кететін әңгімелер көп, айта кететін. Мысалы үшін бағанағы Бидахмет Мұқайұлы дейтін ағамыз, дан мен Абай туралы сұрадым деген бір сөзді айттым, сол сөздіге тағы бір екі қоса кететін әңгіме, сол ағамыз айтады. Мына Алтай Сарсүмбе деген жерде болды, ол кісі мұғалым болды. Соныменен 1931 жылы дейді, Шәкәрім Қажы атылғаннан кейін, Шәкәрім Қажының ұлы Зият бастаған, жаңағы Әзімбайдың ұлы Бердеш бастаған қалың топ, Абай ауылының қалың тобы арғы бет сол біздің ауылға келді дейді. Бұның арғы жағында бағана біз айтып өткен Абай ауылымен құдандаладық дейтін көзқарас болатын болса, екінші Құнанбайдың сол Өр-Алтайға барып қайтқан сапары дейтін 1830 жылдардың орта шенінде бір үлкен сапар болған, сол арғы бет қазақтарының бір тіреуі осы Алтай қазақтары екен дейтін сөзі бар, соны қара тартып жаңағы Шәкәрім ауылынан, Құнанбай ауылынан барған бір топ адамдар қуғын сүргін салдарынан 31 жылы әуелі Тарбағатай жеріне өтіп, одан ары қарай Алтай жеріне өтіп сол біздің ауылға барады. Сол бірнеше отырыстарда менің әкемнің ағасы Бидахмет Мұқайұлы сол Бердешпенен дастарқандас болдым дейді, сонан бірнеше сұрақтар сұрадым дейді. Бірі тәкежандардың жаңағы осы Абайға қарсы болған рас па деген сұрақ сұрақ болдым бір қысыр кеңестің арасында дейді. Сонда бетіме одырая қарап тұрып жаңағы Бердеш, әй ол кезде Абайдың өзі үлкен аға сұлтан болып тұрса, Абайдың бетінде тәкежан тұрмақты ешкім де қарамайтын, сендер соны сөз бар деп айтып отырсыңдар ма деп әлгі кісі қатты ренжіді дейді. Екінші сол кезде Сарсүмбе қаласының орталығында үлкен мәдениет клубы болды, сол клубта мына Абай спектаклі жүрді дейді. Спектаклі жүрген кезде сол алдыңғы қатарда Бердеш отырды, Бердешті қадірлеп, қастерлеп сол ең алдыңғы қатарға отырғызып қойған. Сонан жаңа спектакльдің ішінде оразбайлардың қолында қамшы бар, қамшыны шырт үйірген кезде жаңағы Абайдың шекесіне тиіп, Абайдың шекесінен қан шығып кететін бір эпизодтар бар дейді. Соны көрген кезде Бердеш орнынан тұрып сыртқа шығып кетті дейді. Ол кезде оразбайлар жаңағы Абайға қарсы сөз айтпақ тұғыр, Абайға қамшы үйірмек түгіл, онымен дұрыс сөйлесе де алмайтын, оның маңайына жолай алмайтын деп. А бұл жердегі келіп шығатын қорытынды не дегенде, біз көбінесе біз Абайды таныған кезде қайғырынан таныдық, көркем шығармадағы Абайды таныдық. Біз қайғырынан таныдық Абайды, Мұхтар Әуезовтің жазғанынан таныдық. Біз Абайды қайғырынан таныдық, сензураның Абайын таныдық. Ал шынайы өмірдегі Абайдың қандай болғандығын жаңағы менің әкемнің ағасы Бидахмет Мұқайұлының сол Абай ауылынан барған Бердеш Әзімбайұлына, Зият Шәкерімұлына кезігіп, соларды өз аузынан естіген әңгімесіне мен ет құлағыммен естіген әңгімелерім көп болады деп ойлаймын. Сондықтан Абайды тану ілімі шетел қазағында тарағаныменен ол көркем шығарма түріндегі бейнесінен гөрі жаңағы шынайылығымен де тараған жағдайы бар. Ал енді жаңағы Зияттың тағдыры 1937 жылы ұсталып, сол күйі із-тозсыз құртылып жоғалды. Бердеш 1954-55 жылдар Қытай мен осы Қазақстан арасы жақсарған кезде
осы отанға оралып Қазақстанға қайтып келді, топырақ осында жерленді. Сонда ел аузында бір тәмсіл бар, сол әуезіп шақырып, әуезіпке барып кездесіпті Бердеш дейдін. Сонда Бердешке әуезіп қарап отырып, сен әлі тірмедің деп алғашқы кездескенде сөйтіп айтты дейді. Оның мағанасын енді жұрттар екі түрлі түсіндіреді. Бірі сен енді қашып кетіп едің ғой опасыздық жасап, сен әлі тірі жер бетін қайтып басып жүрсің, артыңдағы шәкәрімді оққа тастап кетіп деген мағынада болатын болса, екінші сен тірмедің дегеннің астарында мен енді Абайды көркем шығарма деңгейінде жаздым, қазір енді оны білетін куәгерлер жоғалды, аз, бірақ куә болатын сен әлі тірі жүр екенсің ғой деген мағынада деп түсіндіреді. Қалай айтқанменен бұл жерде жаңағы Абайды бейнелеген Әуезовтің көркем шығармасы көркемдік тұрғыдан алған кезде, оның сол кезеңдегі кеңестік одақ дәуірінде жазылған ескерген кезде аса биік шығарма екендігі, оған ешкімнің жаңағы таласы жүрмейтіндігін біз басып айтқымыз келеді. Себебі Әуезов егер сол дәуірде жазбай, бүгінгі дәуірде жазса, біз ойлаймыз, оны біраз кеңітіп жазар ма еді, ашық жазар ма еді деп. Егер бүгінгі дәуірде жазатын болса, мүмкін Абайды ондай жеткізе алмайтын. Себебі сондай сензура болғандықтан, сондай қысым болғандықтан, сол қысымнан сензурадан Абайды қалай аман есен алып шығам дейтін Әуезовтің ұлы мұраты іске асты. Сөйтіп Әуезов әлемнің алдында Абайдың тұлғасын жасап шықты. Абайдың тұлғасы жаңағы шетелдегі қазаққа ғана емес, бүкіл әлемге, бүкіл дүниеге қарай беттеді. Абай өлеңінің арғы бетке асуы туралы айтқан кезде біз бағана сөзіміздің басында біраз мысалдарды келтірдік. Шын мәнінде мына бір нәрсеге көпшілік түсіністікпен қарау керек. Мына шекара деген нәрсе қай кезде бекітілді? Екі сонда мысалы үшін Семей мен Алтайдың арасы, арғы бет Алтай мен Тарбағатайдың арасы қалай ажырап қалды, немесе қарым қатынас қай жылдарға дейін сақталды дегенді сауатты оқырман білсе, сонда Абайдың шекарасыз қалай жүргендігін толық біле алады. Мысалы мен бірнеше мысалдар айта кетейін. 1916 жылы Жүсіпбек Шайхисламұлы, Әсет Найманбайұлы деген сияқты ұлы тұлғалар арғы бет асты. 1929 жылы мына Шыңғыстай болысының болысы Әбдікәрім болысы Қамбар Шабдан Сәлім деген ұлдарымен арғы бет асты. 1920 жылдары мына Семейде педагогикалық училищеде оқыған Жайсаңбай болысының баласы Ахметқали Жайсаңбаев дейтін кісі арғы бет Алтайда асып, сол елде Қалип Алтайға ұстаз болған кісі. Сүйегі қазір Пакистанда жатыр. Демек сондай тұлғалардың сол қуғын сүргін салдарынан 1916 жылдан 1929 жылдардағы арғы бетке асуы, 1918 жылы мынау көптеген біздің алашшылдарымыздың Чәуешек қаласында болуысында көптеген қарым қатынастар екі арадағы шекараны емін еркін аттап барып келіп тұрды. Ал осы аттап барып келуден нені түйгі болады дегенде мәдениеттің емін еркін алмасқандығы Абай өлеңінің құстың қанатына мінгенде еркін жер бетін самғауына мүмкіндік алды деген сөз. Арғы бет қазақтарына ешқандай еркінсіз жетіп тұрды деген сөз. Сондықтан да оны жаңағы біз әдебиеттік теориялардағы ғана байланып, оқулықтардан іздеп немесе кітаптардан іздеп шаршағанша шынайы өмірдегі болып жатқан болмысты тереңдей білуіміз керек. Ал осы сөздердің авторы осы жылдарда айтып отырған менің ауылым екі дүркін бөлініп өтті. Мысалы 1920 жылы және 1928 жылы Шығыс Қазақстанның Зайсаннан біздің ауыл арғы бет асты. Сондықтан да біздің ауыл Абайменен құдандалы болғандықтан қойы қоралас жаңағы адамы аралас деген сияқты бертінге дейін барыс келіп тұрды да 1928 жылы болған шалдардың осы туған ел жері туралы, осы өлкедегі болған уақиғалар туралы айтқан өлеңдерін мен өзім ет құлағыммен естідім. Мысалы кәкім Ақмәдиұлы деген ағамыз болды, бертінде 90-ға таяп қайтыс болды, марқұм болды. Сол кісі 1916 жылы Зайсанда туған, 1928 жылы 12 жасында арғы бет асқан. Сол кісі көптеген өлеңдерді білетін еді. Абайдың өлеңі ғана емес, сол дәуірде тарайтын халық өлеңдерін, халық әндерін деген сияқты. Тіпті сол осы жүріп өткен жерлерін, туған жерінің картасын дейін сызып берген сол кісілер. Соны қарадық, көрдік, тыңдадық. Сондықтан Абайдың ауылынан барған шалдардың бауырында өскендігіміз себепті біз Абайды ешқашан жатырқаған жоқпыз. Абайды толығынан қабылдадық, Абайды ары қарай таныдық. Абайды тану мектебінің бір шәкірті ретінде де өзімізді атауға болатын толық тарихи негізіміз болды, сабақтастық болды. Сондықтан да Абайды ешкім жатырқамайды, жат көрмейді. Ал жатырқағанды, жат көргенді былай қойған кезде мынау сол Қытайдағы барған қаламгерлер, Қытайдағы қазақ қаламгерлер емес, басқа да қаламгерлер Абайды Қытай тіліне аударды.
мысалы ұлты себе қабай деген үлкен зерттеуші ғалым болды, қазір марқұм болып кетті ғой деймін. Сол осы 1950-нешінші жылдар, 60-нешінші жылдардан бастап абайды аударуға кірісіп, абай эпопеясын толық нұсқасын Мұхтар Әуезовтің қытай тіліне аударып жарық көргізген бертінде. Қайша Тәбірәққызы дейтін үлкен аудармашы болды, ол кісі абай өлеңдерін қытай тіліне аударды. Сөйтіп жаңағы абай әлемі жер шарындағы алаш рухына ғана емес, жер шарында қазақ рухына ғана емес, миллиардтаған Қытай ұлтына да өзінің үнін, ділін, тілін абай болып жеткізді, алаш болып жеткізді, қазақ болып жеткізді. Сондықтан абайдың рухы ешқашан өлмейтін мәңгілік рух. Құрметті көрермендер, міне абайдың алаш рухының бүкіл әлемге қалай тарағандығы, бүкіл қазақтың жүрегінен қалай орын алғандығы туралы біз мына Абай жолы бағдарламасында өздеріңізге қысқаша түсінік бердік, өз басымыздан өткен уақиғалар туралы нақтылы мысалдармен жеткіздік. Келесі кездескенше аман сау болайық. Абай рухы алаш жүрегінде мәңгі жасай берсін.